Дәріс номер 14. Шигемтастың металлургиялық қасиеттері. Металданған шигемтас өндіріс. Дәріс жоспары шигемтас беріктігі, тотықстандыну, агломерат пен шигемтастың металлургиялық қасиеттерін салыстыру және металданған шигемтас өндірісі. Күйдірілген шигемтас күйдіргіш машинадан шыққаннан домна пешіне салынғанға дейін ізінің беріктігін сақтауы керек. Шигемтас үшін оның бұзылуынан пайда болатын жүктеме ғана емес, сонымен қатар кесек ірілігі де маңызды рөл атқарады. Домна пешіне тиелетін 3 және 5 мм іріктікте болуы керек. Шигемтас біріктігі әдетте 2 көрсеткішпен бағаланады. Беріктігі жаншуға, сынауда және сыналғаннан кейін барабаннан шығатын ұсақ фракция шығымымен. Бірінші сынауда шашыранды мәнге ие болады. Сондықтан да сынау кезінде үлгі 40-50-ден кем болмау керек. Шигемтастың тотықсыздануы кезінде оған әсер ететін негізгі фактор шигемтастың тотықсыздануы жылдамдығын анықтайтын құрылым болып табылады. Үлесті беттігі орташа бөлшемі қаншалықты үлкен болса, шигемтастың барлық ауданына тотықсыздануы соншалық тез жүріп, тотықсыздануы жылдамдығы артады. Шигемтастың беріктігі төмендеп бұзылуға қабілет артады. Әр құрамда лебединск темір кенінің концентраты шигемтас үшін беріктік пен тотықсыздануының жылдамдығының арасында келесідей байланыстар орналасқан. Оны келесі формуладан көре аласыздар. Және толық құрылымды шигемтас алуды қамтамасыз ететін барлық іс-шара шигемтастың ыстық беріктігінің өсуіне әкеледі. Шамалы мөлшердегі қорытпамен шигемтас алу ең тиімді жол болып табылады. Соған байланысты сұйық фазада шигемтастың беріктігі салқын және ыстық жағдайларда жақсы байланысады. Шигемтастың беріктігіне қарай күйдіру және тоқсыздандыру агломерациядағыдай дәл келмейді. Күйдірудің нақты тәртібінде сай технологқа тотықсыздандырудан төменгі температурасында жоғары берік шигемтас алу тапсырмасы тұрады. Шигемтасты қалпына келтіру күйдіру тәртібімен анықталатын, оның құрылымы мен құрамына байланысты өзгереді. Шигемтастың ең жақсы қалпына келтіру 1000 және 1150 градуста күйдіруде жүреді. Шигемтастың бұл шартқа сай нығаюы тек қана қатты фазалы механизмде жүзеге асады. Кенді минерал негізінде гематит бойынша ұсынылады. Пордың жоғары үлесті беттігі шигемтастың қорытылмаған құрылымы оның жоғары тотықсыздануын анықтайды. Дегенмен шигемтастың бұл шартына сай күйдірілген беріктік төмен, сондықтан күйдірудің бұл тәртібі практикада қолданылмайды. Күйдірудің әдеттегі өндірістік шарттағы температурасы 1200-1350 градусты. Шигемтастың тотықсыздануында қорытпаның пайда болуына әсер етеді. Шигемтасты тотықсыздандырғанда пордың беттік үлесі шешуші рөл атқарады. Шигемтастың тотықсыздануы оның өлшемімен анықталады. Шигемтастың диаметрі өскен кезде тотықсыздануы төмендейді. Шигемтастың негізгі кемшілік үлкен арақашықтықта тиеуге мүмкіндік беретін оның салқын күйдегі беріктігі. Сондықтан домна пешіне тиелетін шигемтаста агломератқа қарағанда ұнтақ аз болады. Шигемтаста темірдің құрамы айтарлықтай жоғары. Алайда агломераттың аз тотығуы және жоғары сапалы байланысты тотықсыздануында оның жоғары беріктігін қамтамасыз етеді. Агломератты шигемтаспен салыстыру домна пешінде тотықсыздандыруда ұнтақтығы азайтады. Агломерат пен шигемтастың қалқуы кезінде шахта пешіндегі ұнтақ құрам теңеседі. Дегенмен шигемтастың балқу тиімділігі қаншалықты төмендесе, шахта пешінде үрдісті қиындататын агломераттың шаңды фракция мөлшерімен салыстырғанда оның тотықсыздануы жоғары болады. Сондықтан шигемтас құрамында темірдің көп болуы пеште қолданғанда тиімсіз. Шигемтаста темірдің мөлшері 1%-ға өссе агломераттың қалқуында өнімділік өседі. Және кокс шығынының 1,15%, 1,15-2,15%-ді төмендетеді. Шигемтастың тотықсыздануы агломератпен салыстырғанда жоғары, ал тең негіздікте күкірт құрамы жоғары. Темір кенді материалдар түйіршіктеуде әдіс таңдауда тау кен өндіру өндірісінің
тұтынушыға қашықтығы кейінде зиянды қоспаның жіңішкеліктің аз болуы және тағы басқа себеп алынуы керек. Металданған материалдар келесі жағдайда қолданылады. Бірінші, кедей, комплексті және қиын байытатын кендерді байытуда. Бұл жағдайлар мақсатында қарай металға дейін қайта қалпына келтіру және темір концентратын максималды үлеспен алуға болады. Бұл үрдіс үшін металдандырудың мүмкін болатын максималды дәрежесі қажет. Болат балқыту өндірісінде металдандырылған материалдарды қолдану үшін домналы балқытуда металдандырылудың жоғары дәрежесімен бай темір кенді концентраттардағы зиянды қоспа бөліктігін қолдану қажет. Домна пешінде қайта балқыту үшін соңғы бағыт өте тиімді. Қазіргі таңда қатарлы шықты материалдарын қолдануына қарамастан металдандырылу дәрежесі жоғары. Теориялық есептеулер және тәжірибелер көрсеткендей, металдандыру дәрежесі домна шықтасында 50-60%-ға дейін әрбір 10% металдандырылу кокус шығынының 4-6%-ға төмендетеді және өнімділікті 5-7%-ға өсіреді. Қайта қалпына келтірілген шықтаны алуда қайта қалпына келтірудің жалпы дәрежесі емес, әдетте металдандыру дәрежесі, металды темірмен барлық шықта қатынасы маңызды болып табылады. Жартылай қалпына келтірілген терминіне қарағанда металданған шықта терминнің артықшылығы бар. Домна пешіндегі өндіріс пен қалқу металдандырылған материалдағы қалпына келтіргіштің жалпы шығыны бұрынғы қалпында қалады немесе ұлғаяды. Бұл жағдайда үрдістің үнемділігі металдандыруға және кокуске шығындалатын қол жетімді отын бағасының ары қатынасымен анықталады. Қазіргі таңда металдандырылған шикен тас өндірісінің екі мүмкіндігі бар. Күйдірілген тотыққан шикен тасты металдандыру және нығайту мен қалпына келтіруді бір технология үрдіске сыйыстыру. Соңғы бағыттар қиындығына қарамастан үнемді және перспективті. Металдандыру дәрежесіне кокс құрамының әсерін 13.1 суреттен көре аласыңдар. Қайта қалпына келтіруші ретінде газ, көбіне табиғи газ, қатты отын, коксын тағы, бор көмірлі жартылай кокс және тағы басқа, немесе қоспа.